Tarıhtı tergep karasan, onun betlerinde ılı ökmetlerden, ayırım asker yetekşilerden dünyaya iyilik sürgenine son yer yüzünden şayılıp, yok olup ketkenlerine ajayıp etpey olmaysın. Ama sol ısler, ademler dünyadan taygan ışın, kaytbasqa ketken ışın olardın atlar qaladılar. Ömürlerge nemerelerden eslerinde ağızdan ağızğa, kulaqtan kulaqqa olardın etken zatları, atları, tavarıqlarga aylanadılar. Ноғай Жүрчи ханның еншері болады. 1266-1282 жылдарда Алтын Ордадың басшылығында тамадалық сүрген. Алтын Ордадың күнбатар үлесінде ие болып тұрған Ноғайдың ерлері Дунайдан алып Нестерге дейін созылғандар. Біздің халқымыз сол Ноғай ханның атын көрсетеді. Ноғай деп айтылғаннан соң біз Ноғай орда түзілген Ноғай хан ол ойланып шығарған ту, деді ойда, ерде, затта, о тарихта болған әдем. 1201 жылы туған ол, 1299-1300 жылда өлгенде жазылады, белгіленеді тарихта. Ол бек белгілі адам болған, етекші болған. Етекші болып, ол халықты біріктірген, оның ардасы саналған, біз былайда бір жат айтып керек бізді. Ол хан болған үшін менде хан деп кім айтылғанды бұрын хан деп тек Шыңғыс ханның туғандардың тудықтары болған. А Ноғай хан ол 4-ші арқа болады Шыңғыс хан. Шыңғыс ханнан туған ол тудығы тұп тура тудығы. Сонан себебі Ноғай хан деп айтылған. Ноғайдың аты тарихтың бетінде 1260-шы жылдарда айтылып басылады. Иранда Хула Гуман қауға басылған шақта хан Берке Ноғайды Алтын Орданың әскерінің басшысы етіп салады. 1264 жылда Ноғай Хула Гуға қарсы походқа атланады. Сол походтың тамамында ол Яуды уатады. Сонан бері ордада Ноғайдың орны жоғары болады. Георгий Пахимер, Византиядан тарихшы, математик, язушы, философ былай жазады. Келгенлей оқ, Ноғай, Евксинс, Понттан керуге орнасқан ерлерді ешайтаған біреуге де бойсынмайтаған ұруларды өзіне бойсындырады. Михаил 7-ші палеолог Ноғайдың күшінен қорқап ем тынышылықты беріктер үшін Ноғайға өзінің қызын Ефросинияды береді. Палеологлар Византиядың императорларының соңғы әмді өмірлі династиясы болады. Тақта екі өмірдің бойында 1261 жылдан алып 1453 жылға дейін тұрғанлар. Еткен затларынан басқа ол бек белгілі емен әскерші сұлубымын. Әскерші басшысы оның, әскердің басшысы. Оның хроникаларда оның еткені ару белгілі жазылулы. Ол Персияда орналасқан Хулага династиядың несімен соғысқан, олармен Алтын Орда дауласқан Закавказьедің ерлері үшін сол заманда соғыстар Хулагамен, мына Батудың тудықтарымен үлкен соғыстар болғанда, Берке хан хан болып тұрғанда, сол заманда әскердің басшысы Ноғай болған. Ноғай барып сол Кура судын бойында, онасын Терек судын бойында екі соғыс еткен, екі соғыста да еңген, еңіп Хулагадың ендігі нелерін, әскерлерін яқа юытқан жоқ. Оға бойсынғандар мұны Алтын Орданың Құбыла бетінде жашаған бәрі халықтар да олар бойсынып незат еткендер, оның үшін соғысқанлар, әскерін бергенлер, сол әскердің басшысы Ноғай болған. Ноғайды ол халықтарда саулайларда біледілер, олардың тарихында да ол белгілі орынды тұтады. Айтпаға әскер болып Ноғайда жүргендер аслар. Георгий Пахимер, егердейім Михаил Палеолог өзінің қызын Ноғайға беріп, бұл союзды беркітпеген болса, ромейлер икон ұйымлар еверегеділер деп жазады. Ноғайдың Алтын Орданың күнбатар үлесінде патшалық сүргені ұлы империядың тарихында мәнелі із қалдырады.
Мысырдын Египеттин мамлюклери менен тар байланыштарды тутуу, Добруджадын жерлерин боюсундуруу, Византия менен политикалык байланыштары Ногайдын күчлүү политикалык эм аскер жетекчиси экен акында шартлайды. Күн батар бетпенде бек күн айкасуулары болгон Ногайдын. О күн батар бетте мында Болгариядан крал тура не Ногайдын турган ставкасына юук тургандан да. Сонда Болгарияда Тырнавада Ногайдын баллары, улары башчылык жүргүзгөндөр. Ondan başka Bulgariya'da sondaki Balkan krallarda kötürüstü baylanıslı Vizantiyaman Vizantiyanın patşaları da aru bilgenler Ногайды. Ne desen ol onda İzzeddin dep sultandı bosataman dep barganda bızgan Vizantiyanın askerin bızganda endigi Bulgariya Vizantiya басын алакшын Ефросиния деген кызын берген ага. Сонун да белгили византийский византияга византиядын документтерде да анын аты айтылады ко. Ондан да тага да башка ул мамлюк султандар менде бек икон байланыш туткан сакланган Ногайдын хатлары Ногай yazatan boğun hatlar Египеттин sultanı Бейбарска Бейбарс пан хат алышуу да тарихты нелери хатлары сакланганнар бар. Олар посольстволор бир-бирлерине ибергендер, адамдарды ибергендер, савкатлар эткендер, икон савкатлар, со эки эки кралдын арасында байланыш болсун деп, не десең Египетте о заманда корккан Хулагадан, Персияда туратан Монгол династиядан коркуп, со каршы чыгыйак үчүн бирге Алтын Орда менен сонун үчүн байланыш Ногай менен тутканнар болот. Кайсы истиди уйгунлап билүү, катылыгы, аскерчилик усталыгы аркалы Ногай көп жылдардын боюнда Алтын Ордада сондой маанилүү орунду тутады, али тыз кралдардагы башчылар аны патша деп санайдылар. Мырзалардын мырзасы Ногай ханды түрлүү авторлор эрменли, перс, орус, араб авторлор хан деп санайдылар, эм сыйлайдылар. Алим Веселовский өзінің «Хан Истемников Золотой Орды Ногай. Его время» деген ілмілік кітабында бұлай язады. Один из влиятельнейших темников Золотой Орды, Ногай, именем которого назвался, называется и теперь некогда многочисленный народ ногайцы, под конец своей долгой и боевой жизни усилился до такой степени, что основал особое владение и в международных сношениях занял положение, одинаковое с ханским. Тарихымыз белгілі ашық, ойланылып шығарылығы ең, дискуссия олы кепті. Сол тарихты біліп, культурамыз бар екен көрсетіп тұрсақ, бізім халқадары олақ, бізім төңірегімізде халқларда соны білсін деп тұра. Төңірегімізде неге айтатаным? Неге десе, халқлар бірсін білсе, маға көрі ару. Біз ордың культурасымен байымыз, олар бізім культурамен байыды. Мен айтпаға соңғы заманда бек көп тарихлар іздеп, көп халықтарды, төңіректегі халықтарды, адиклерден, қарашайлардан, абазалардан көп затты біздің ішімізге қалған тұқымдар да болған, затта болған, айқастар болған, сол айқастар себепті адам байып барады, халық та сөйтіп байып барады. Ем сол заттарды біле басағарыңызға ару, арбатында енді айтақ болармыз, біздің халық, әлемет халық, сол әлемет халықты енді әлеметтің көрсетіп, игілігін көрсетіп, арулығын тағады үйрендіріп барсақ, игі болады деп аңлаймын. Тарихшы күміс монеттердің ясалуын тергеген Марков Ногайды тек хан деп атап қалмайды, а Ногайтлердің династиясының тузушысы деп те белгілейді. Бұл затты беркітіп, ол үлмілік құлықларды келтіреді. Ногайдың хан болған ақында оның байыр өзіні күміс ақша монеттерінің шығуда шатылай дейді ол. Қырым Палу островын орда бойсындырмай тұрып, Таврика деген атпан білетін болғандар. Ама 1239 жылда оны Алтын Орда бойсындырып, өзінің 14 ұлысының бірісі етеді.
Бату хан Кырымды өзінің қардашы Тевалға басқа источниклерде Мувал, Бувалай деп те белгіленеді. Ноғайдың атасының атасына сауғалайды. Кырым құрылғаннан соң мұнда өзінің күміс монеталар шығарылатаған қаралдысы да түзіледі. Ноғайдың алтын ордада сыйы күші болған шағында Кырымда оның байыр монеталары шығып басылайдылар. А өз монеталарды шығару тек ханларға тиесілі болған. Ноғай халқының тарихы бек үлкен. Ол Ноғайдан да алдын барады. Біз халқымыздың тарихын сол бұрынғы түрк үкіметлерден басламаға керек. Біз бірінші түрк қағанат, екінші түрк қағанат. Со заманнан бері со үкіметлерде, со мемлекетлерде қарысқан рулар онасын ой халқы да келбақлағанлар. Ама мені деп уже Ноғай деген атты юрусткен болып, бізде әлбетте саналады Ноғай ханнан. Шыңғыз руда со заман не аскерші басшы болған заманда ең икон болып саналған. Ол ханлардан да икон болып тұрған со заманда. Не десең, он йолы икон еді. Ол Алтын Ордада Батудың тудықлары хан тақта отырған болса да, нау икон болып саналған сонда, йолы икон деп саналған. Он яшаған ері, тоқтасқан ері, он Манан суда Днестр мен Дунайдың арасында оның ставкасы болған. Оның ставкасының аты Исакчы деп жазылады документтерде. Аманда ол Исакчы ту и буквамен ту ол ясақшы болар деп сондай ойда бар. Ясақшы деген ең иконы ясақ жиып жүрген адам. Ясақ дегені Чингиз ханның ясасын толтырып жүрген ол. Ясасы дегені сол төрелік законларымен сол Сауғай ордада икон болып тұрған ол, Сауғай алтын ордада. Аманда оның өзінің онаға бойсынған жерлері орданың оң яғы, оң беті. Ол Ерлер саналады Яйық судан, ем мына Днестрға шей, со ерлерге шей, сөйтіп созылып тұрған оның нелері. Ішіне кірген со оның ұлысына кірген Керу Кавказда кірген, Донда, Донның жоғарыда ол Бегару белгілі болған орыс княжестволарда. Олар да оны хан деп те айтқан жоқлар. Біз төрешіге барамыз, судьямызға барамыз, судья Ноғай, соға барамыз деп ясақты оға кетіп тұрғандар. Сол ана бұрынғы заманда, орда, алтын орда күшті заманында сүйтіп болған. Беклер Бек, еді басқаша айтқанда Алтын Ордадың үкіметлік администрациясының басшысы Ноғайдың ақында көплеген жазуларды белгілі елгезер Венециядан итальян мүлетлі Марко Поло қалдырған. Оның білдірулеріне көре 13-ші өмірде 1282-ші елда Алтын Ордадың ханы Менгу Темір өледі. Онадан соң таққа Туда Менгу отырады. 1291 елда Ноғай Алтын Ордадың тағына тоқтады салады. Ең басында достық пен беркіген айқаслар аз-аздан өткірленеділер. Емтез арада тоқтаман Ноғай яу боладылар. Египеттің солтаны Рукедин Бейбарстың білдірулеріне көре Ноғай көп заманның бойында хан тағына ие болып тұрған. Қайсы ханды таққа қондырағын да тақтан түсірігін де өзі шешкен. Ем әлбетте тақта тұрған тоқтаға Ноғайдың онадай политикасы яраған жоқ. Ем ол қауға ақында ойланады. Орыс князьлерімен де үлкен байланыслар, сол байланысларда бір-бірлеріне жәрдем еткендер, бір-бірлерінен сол қолдасу сұрағандар, тілегендер. И Ноғай бек белсінді сол орыс тарихқа да кіріскен, оның ақында көп
көп-көп бек документ неде де бар. Орыс летописьлерде, орыс историяда. Ну, өзі аз яшаған, көп яшаған, 50 жылдан артық ол басшылық тұтып тұрған, өзі бір 70'ten ozup bir 80'ge 80 yaşına gelip süytüp yan bergen ol bir kesik mırzalar bastep toqtadan ketip Noğay'a köçkönder onasın Noğay'dan kaçıp toqtağa varganlar son üçin eki soğusu bolgon birinci soğusta Don ten dep Noğayşa ten dep atı tende soğusu birinci kere yengen Noğay yengen onu ikinci kere neydi soğuskanda Toqtay yengen. Toqta Mıңқауға еткенінде Noğay қалай басқалантаған ақында Марко Поло өзінің кітабында былай жазады. О царе Ногае скажу вам вот что. Знайте, отличался он так, как никто, ни на той, ни на другой стороне. Честь и слава битвы были его. Бросался он на врага так же смело, как лев на диких зверей. Видят его люди, что действует так их господин, и стараются, что есть мочи, бегут на врага со стервенением. Бізде конференция болды, осыған заманда кім айтты да, Трепалов айтты. Ноғай Ардадын дейді, тарихы ол Византия империяның тарихындай дейді. Неге де сонда икон үкімет болған. Сол үкімет болғанын себебі біз ар заманда да арузатпен теңілестіріп, халқымызды айтып, ем теңілестірсек, халқымызды İkon boğanın, keng boğanın bilemiz. Onun tarihi bar eken bilemiz. Hem onun tek üstü tuduklarının tuduğu. Bizde köp aykaslar boğan ayeller arasında bilemiz biz. İvan Grozny'nin anası betten Han Mamayman netken aykaskan, karıskanın baskalarının köp karıskan zatları var. Yusupovlar'da ben aytıp ozdum. Sozatlar'da bilsek, sozatlar'da halkı bilse yüzde öktöm bölek. Сол өктөмлөттү биз мутпай керек тобуз. Өктөм болсок биз алдыга барабыз. Билеп арузатты. Кыйтык затларды атка тастап барсак, халкыбыз таза болок. Эс о тазалыкты сыласак, басқа халыктарга тырышлыкта жашасак, ийгиликте жашасак, бизде ару жер жок. Биз Россияман сүйтүп эндеги 1489 жылда биринчи келе биздин Ноғай неси келген анда элчилер келген. Сонан басса биз бирге жашайбыз. Россияман. Сол Россияның ішінде жасап, халықтарды тең болып жасасақ, бізді артық бұрата керек тұр. Ем жасақпыз деп білеміз сөйтіп. Саулай жасауын Алтын Орданың тысқы ем ішкі политикасында көрнекле орынды тұтып келген Ноғай ұзақ жасау жасаған. Өзі ислам дінін алып, ордада да мұсылманлықты кең жаймаға шалысқан. Тарихта қалдырылған білдірулерге көре Ноғай 1300-ші жылдарда Тоқтаман соғыста өлген. Ордадың ішкі соғыслардың, ем ері сүрісілердің тамамларында Ноғайдың ерлері Батый ханның немерелерінің ерлерімен қосыладылар. Біз мұны тарих ақында аз сөйлегіміз. Совет заманда бүтінді көп затты да айттырмай танеділер. Не десең, бүгінгі яшауман көп қоңша яшағанлар, халқлар арасында ер сүріс болмасын деп те, оның үшін де Onda oylanan bulurlar. Son dönemde tarihte belgeli konzatlarda yasırıp durganlar, aittırmayı durganlar. No, o zatlar kendimde aitilganlar, ikon akademikler, Bartelt posun, Gumilev posun, Jermunski, onlar barisi de özünün yazgan zatlarında, sonu oğay akında da yazganlar, edigi akında da yazganlar, hem kaydi İkon kral bolganında aytkanlar iyi bizim Noğay orada kayt kuralganında o zamanda da aru özünün şarmalarında yazıp kaldırganlar bizge. Aman da bizde kelimde bugünkü günde karamağa gerek biz. Eğer burada tavular bulsa, so tavularda aytpağa gerek biz. Tavular bar elbette, bolak, ne desen, aytaman da Kuntuar halkların tarihi az belgeli. So, kaydan bileyim, ne de Kumbatar,
күн батар бетте Европадын документтерде саулай ашылган жок. Мына со кайдан Византиядын генуэзский документтерден Ватикандын сонда да бар. Сонда да бар. Бизим со белгилүү тарыхка айтылган адамдардын атлары бар. Сону биз излеп тауып көрсөтпөй керекпиз. Батыр өлсө де анын аты калат дейди халык. Сонун байланышта Ногай хан өлгөнлө эки өмүр кетсе де анын аты жашайды. Эми мине 15-ші өмүрде Алтын Орда шашылгандан соң анын ордуна күчлү өкмөт биздин атаклы ата-бабабыз хан Ногайдын атын жүргүзгөн Ногай ордасы түзүлөт.